Армысыздар, ревьюді бастаймыз. Азиз Бейшеналиев пен Берік Айтжанов басты рөлдерді сомдаған «Неделимое» картинасының тұсауы кесілді. Бірақ сәл уақыт бұрын бұл криминалды драмаға мүлде жарыққа шықпай қалу қауіпі төнген еді. Себебі талай жыл құрылысшы болған режиссердің тиындап жиып фильмге салған қаржысын өрт жалмап кете жаздаған. Фильм Қапшағай тас жолы бойындағы дәмханалардың бірінде таспаланды. Шілдеде сол нысанға жақын жазықталаны аяқ асты тілсіз жау жалмайды. Тіпті түсірілім алаңында от шарпып кету қаупі төнген. Егер ол ғимаратты өрт жалса, бұған дейін еңбектің барлығы құрдымға кетереді. Себебі оны қайта түсіру үшін қыруар қаржы керек. Бірақ абырой болғанда жалын дер кезінде ауыздықталды. Фильм режиссері Олжас Ахметов талай жыл құрылыста еңбектеніп, дебюттік картинасына өзі қаржы жинапты. 92 000 доллар бюджет жетпегенін дос жараннан қарызға далған. Енді сол шығынның прокаттан табыс болып қайтарына актерлық құрам жәрдемдесет деген үміті бар. Азиз бен Берік Айтжанов фильмге түсуге келісім берген соң, мен тек танымал актерларды ғана шақырамын деп шештім. Сәті туды, мен ұсыныс тастаған әрістердің келіспегені болған жоқ. Айтпақшы, киноның сюжеті де осы қу қаржыға құралған. Алтын көрсе періштенің жолдан таярын оқиға желісі тағы бір дәлел дегендей. Егер мен миллионды тауып алсам, не істер едім деген сұрақ көп адамда бар. Егер шынымен де оның алдына дәл осы болып тұрса, қалай болады? Шыдай ала ма? Тусқан сата ала ма, сатпай ма? Сыншылар журналистер мен киногерлердің тарасына салынған туындының алғашқы көрермендері берген баға оң. Фильмнің жанры ауыр, бастан аяқ бір локацияны көрсетіп көрерменді ұстап тұру оңай емес. Бірақ дебютант режиссер болса да, ол мақсатты орындай алған. Басты рөлді сомдаушылар Берік Айтжанов пен Асан Мәжиттің тұсаукесерде төбе көрсетпеуі жұртты мазалағаны рас. Сөйтсек, Берік Мәскеуде түсірілімде жүрсе, Асан жаңа спектакльдің тұсаукесерінен босай алмаған.